17-21 сәуір аралығында жаңа мектеп заманауи мұғалім атты 6-шы республикалық жас педагогтер байқау өтті. Финалдық турға аудандық және облыстық кезеңнен өткен 57 педагог қатысты. Байқаудың бас жүлдесін Ақмола облысының мұғалімі Дәмелі Өмірзақова жеңіп алды. Өңірлерде қоғамдық гуманитарлық бағыттағы 9 пән бойынша республикалық олимпиаданың қорытынды кезеңі өтті. Интеллектуалды жарыс классикалық олимпиадалық тапсырмалар түрінде 2 турдан тұрады. Естеріңізге сала кетейік, олимпиаданың мектеп кезеңіне 280 мыңнан астам оқушы қатысты. Қорытынды кезеңге 730 оқушы қатысты. 21 сәуірде ресурс орталығы Қазақстандағы инклюзивті білім беруді дамытудың флагман атты республикалық семинар өтті. Оған инклюзивті тәжірибелерді дамытудың өңірлік ресурстық орталық басшылары, білім басқармаларының әдістемелік кабинет мамандары қатысты. Естеріңізге сала кетейік, қазір елімізде 21 облыстық ресурстық орталық жұмыс істейді. Олардың қызметі ерекше білім беру қажеттіліктері бар балалар үшін қолайлы жағдай қалыптастыруға бағытталған. Қазақстан құрамасы Словенияның Порторожа қаласында өткен қыздарға арналған Еуропалық математикалық олимпиадада 4 медаль жеңіп алды. Ел намысын Павлодар облысы, Астана және Алматы қалаларынан 4 оқушы қорғады. Қатысушылар математика бойынша жеке тапсырмалар орындап, нәтижесінде барлық оқушылар жүлделі орын алды. Математикалық олимпиадаға әлемнің 60 елінен барлығы 240 оқушы қатысты. 19-22 сәуір аралығында Американың Хьюстон қаласында 2023 жылдың бірінші робототехника бойынша дүниежүзілік чемпионаты өтеді. Оған 110 елден 600 команда қатысады. Ел намысын қорғауға 50-ге жуық қазақстандық оқушы аттанды. Жас өнертапқыштар халықаралық деңгейдегі қазылар алқасына техникалық роботтар мен энергетика бойынша ғылыми жобаларын ұсынады. Естеріңізге сала кетейік, қазақстандық құрама биыл ақпан айында оқу-ағарту министрлігінің қолдауымен өткен Орталық Азия ойындарында сақталған болатын. Оқу-ағарту министрі Астананың жетекші педагогтермен және зерттеушілермен кездесті. Іс-шара барысында 200-ден астам қатысушы білім беру жүйесін дамытуға қатысты пікір алысты. Министр білім беру сапасын арттыруға, педагогтерді оқыту мен аттестаттауға, біліктілікті арттыру курстарының мазмұнын жаңартуға баса назар аударды. Оқу-ағарту министрі білім басқармаларының басшылары, 772 колледж директоры және жеке оқу орындарының құрылтайшыларымен кеңес өткізді. Техникалық және кәсіптік білім беру жүйесінің сапасын қамтамасыз етудің өзекті мәселелері талқыланды. Министр колледждер білім беру жүйесінің тұрақты дамуының негізгі факторына айналуы тиіс екенін атап өтті. Сондай-ақ колледж басшыларына мемлекеттік тапсырыс талаптарын қатаң сақтауды, кадр даярлауды жетілдіруді, тәрбие жұмысын бақылауды күшейтуді тапсырды. Және педагогтердің сапасын одайы артып, студенттердің қауіпсіздігін қамтамасыз ету, жатақханалар бөлу жөнінде уақытылы шаралар қабылдауды міндеттеді.